Қайырлы кеш, құрметті ағайындар, эфирде әлем таныған Абай бағдарламасы. Біздің бүгінгі бағдарламамыз абайтанудың көкейкесті мәселелеріне арналады. Өздеріңіз білесіздер, Абайды білмейтін қазақ бүгінде кемде екен. Бірақ бүгінгі жас ұрпақ Абайды оқи ма, құрмет тұта ма, оның даналығын бағдар етіп ұстана ма? Өкінішке орай бұл сұрақ күн тәртібінде әлі тұр. Сондықтан осы мәселе төңірегінде ой толғап пікір бөлісу үшін біздің бүгін Zoom желісі арқылы Алматыдан хабарымызға белгілі абайтанушы ғалым, Абай атындағы Қазақ ұлттық педагогикалық университетінің Хакім Абай ғылыми зерттеу орталығының директоры Жабал Шойынбет ағамызды шақырып отырмыз. Сәлеметсіз бе? Жабал ағай, мынау Абай Құнанбайұлының 150 жылдығында және одан бергі уақытта қандай іс атқарылды? Жалпы осы істерді жүзеге асырғанда қандай жетістіктер мен кемшіліктер орын алды дегенді абайтанушы ретінде саралай келе, мынау алдағы Ұлы Абайдың 175 жылдық мерейтойын мерекелеу кезіндегі іс-шаралар нәтижелі жемісті өткізуге пайдасы тиер деген ізгі ниетпен өзіңіздің ойларыңызды мынау президентімізге жеткізуге ниеттенген екенсіз. Жалпы бұл абайтанудың деңгейіне көңіліңіз толмағандықтан болған шығар деп топшылап отырмыз енді. Жалпы мынау Абайдың мұрасын, Абайдың өмірін қалың көпшілікке насихаттау, жаңа сөзімнің басында айтып кеткенде жастарға таныстыру жағы қандай дәрежеде деп ойлайсыз? Көрермендер, абайтанудың басында Мұхтар Әуезов тұрса, Абайдың 150 жылдығында Әуезов атындағы әдебиет және өнер институтында жұмысшы топ құрылды. Абайтануға жұмыс жасайтын президенттің тікелей өзінің бастамасымен абайтану бөлімі ашылып, онда жұмысшы тобы құрылды. Бұл топта меңгерушісі Мекемтас Мырзахметұлы болды, Жаке Ахмет, Қайым Мұхамедханов ағамыз, Серік Қирабаев, Қойшығара Салғари, Бейсенбай Байғалиев және мен жауапты хатшы ретінде осы 5 жыл бойы біз Абайдың 150 жылдығына академиялық тобымен жұмыс жасадық. Міне осында көптеген ойлар туындады әрине. Бұл алғашқы тәуелсіздік алғаннан кейінгі ірі бастама болады. Мұнда біздің ұтқан жеріміз елбасы Қазақстан тәуелсіздік алғанда қазақ елін әлемге таныту үшін тұлға арқылы танытты. Оны және таңдау Абайға түсті. Мінекей Абайды таныту арқылы қазақты таныту, қазақты таныту арқылы Абайды таныту болды. Бұл жағынан әрине біз ұттық. Президенттің бастамасымен бүкіл дүниежүзінде ЮНЕСКО бойынша Абайдың 150 жылдығын атап өттік. Бұл жағынан ұттық. Екінші, жаңа өзіңіз айтқандай, бесіктегі бала емес, жас баладан еңкейген кәріге шейін Абайды, қазақтың баласы Абайды сыйлайды, Абайдың өлеңін жаттайды, Абайды оқиды. Бұл жөнінде де біз алға басып ілгеріледік. Бірақ біз бұға дейін ақын Абайды ғылыми зерттеуде де басқада да көбінесе ақын Абай айтты. Ал бізге ендігі кезеңде біздің ғылыми зерттеу орталығы 2008 жылы құрылса, содан бергі мақсат елбасы өзінің Абай сөзі баяндамасында айтты. Бүкіл Абайдың шығармаларын балабақшада, мектепте, жоғары оқу орындарында түгел жас ұрпақты үйретіп оқытуымыз керек деді. Міне бұл мәселеде алғашқы бастама болғанмен әрине үлкен жетістікке әлі де болса қол жеткізе алмады бастама. Міне сондықтан біздің ғылыми зерттеу орталығы абайтанушы ұстазым қазіргі көзі тірі ең атақты абайтанушы Мекемтас Мырзахметұлы жетекшілік етуімен абайтану орталығы осы істі қолға алды. Мұндағы мақсат бірінші
енді ақын Абайды емес, хакім Абайды, яғни Абайдың тек өлеңдерін емес, қара сөздерін, бүкіл шығармаларын тұтас алып, Абайдың даналығын ашу. Және де Абайдың Мұхтар Әуезов армандап кеткен, айта алмай кеткен. Себебі сол кездегі қоғамның қысымынан ол Абайды Мұхтар Әуезов толық айтарын айта алмады. Міне осыны өзінің бүгін 90-ға толып жатқан Мекемтас Мырзахметұлы Абайдың қызы Ләйланың көмегімен өзінің 60 жылдық шығармашылығын сол Мұхтар Әуезовтың айта алмай кеткен, бірақ Абай жолы эпопеясына және өзінің ғылыми еңбектерінде жасырын жазып кеткен ойларын ашып, қазір соны насихаттауды қолға алып, үлкен дүниені қолға алып келіп отыр. Мысалы сізге айтайын, осы жақында Толық адам ілімі деген кітабы шықты. Ал бұл кітапқа шейін Мұхтар Әуезов, Абай Құнанбайұлы деген тек өмірінде бір-ақ монография жазды. Әйтпесе мүмкіндік берсе ол көптеген кітап жазады, ғылыми зерттеу. Ал Мекемтас Мырзахметұлы бұл зерттеуге шейін қазір тек Абай туралы жазған кітабының өзі 10 кітаптан асады. Көрдіңіз ба? Міне енді біздің қолға алатынымыз жақында президентіміз Қасым-Жомарт Тоқаев 21-ші ғасырдағы Қазақстан және Абай деген мақаласында біз елбасының Абай сөзінде Абайды тұлға ретінде танытсақ, енді бұл кісі өзінің сөзінде айтты. Біз енді Абайдың толық адам ілімін зерттеп, соны насихатты қолға алуымыз керек деді. Міне бұл кісі, мен ойлаймын, ойында шындығына көз жеткізгендей болдық. Себебі президентіміз Абайдың Мұхтар Әуезовтың кітаптарымен қатар Мекемтас Мырзахметұлының толық адам ілімі туралы кітабын оқып шығып талдағаным анық байқалып тұр. Жабал аға, кешіріңіз, сөзіңізді бөлейін. Енді президент, біз Абайдың толық адам тұжырымын қайта зерделеуіміз керек деді. Бұл бағытта ғалымдарымыздың зерттеулерді қолға алу керек деді. Біз енді әлі дейін Мекемтас ағамыздың толық адам концепциясы туралы сол кісінің зерттеулеріне ғана сүйеніп келеміз ғой. Жалпы бұған қатысты тың зерттеулер, осы жұмыстардың жалғасы секілді жаңа жұмыстар қолға алынды ма? Бірінші қолға алыну үшін айтып отырмын ғой. Мысалы, мен Абайдың қара сөздерін Мекемтастың жетекшілігімен ағайдың қорғаған кезде қараңыз. Бүкіл әдебиетші, философ, барлығын Абай туралы кім не жазып қарап шықты. Сол кезде Абайды мұсылман деп айтылмаған ешқайда. Көрдіңіз ба? Егер Абай мұсылман болмаса, ислам дініндегі адам болмаса, Абайдың шығармашылығын қалай дұрыс зерттей аламыз? Мінекей осының өзінде маған көп қиындық туып, көп қарсылық туды. Себебі біз осыға дейін құдайсыз қоғамнан келдік. 70 жыл бойы біз құдайсыз қоғамнан келдік. Міне біздің ғалымдарымызға Совет одағы кезінде тек қана бұрын қазақтар қараңғы болған, білімсіз болған деп Совет өкіметінің кезеңін ғана зерттетіп, Абайдың арғы жағын, бергі жағын зерттеуге мүмкіндік болмады. Сондықтан біздің қолға алып отырғанымыз, мысалы Абай атындағы ұлттық университетінің түгел факультетінде жаңадан Абай тану деген пән енгіздік. Мұндағы мақсатымыз келешек ұрпақ жастарға Абай танудың қыры-сырын шынайы өзін оқыта бастады. Яғни мұнда біз Абайды, мысалы тіпті Абайды кімнен Абай үлгі алды деген кезде біз бірінші енді қазақ әдебиетінен деп қазақтан алды деп айтады, екінші бүкіл неде орыс әдебиетінен ғана үйренді дейді. Ал шын мәнінде қараңыз, Абай бірінші қазақ ұлтының бүкіл құндылықтарын бойына сіңірсе, екінші ол шығыстың құндылықтарын бойына сіңірген. Сөйтіп ол үлкен тұлғаға айналған 40 жасынан кейін барып ол орыс әдебиетін, одан Европа әдебиетін, одан әлем әдебиетіне шыққан. Көрдіңіз бе, біздің осыны бұрын бізде толық оқытқан жоқ. Біз зерттеулерімізде осы Абайдың
абайдың үйренген ортасын толық алдық. Ал біз бұрын тек қана орыс әдебиетіне ғана басымдық бердік. Міне бұл бір жағы. Екінші жағы абайдың өзінде тұр. Алланың өзі біраз, сөз біраз дейді. Мұны бізге Мекемтас ағай 1977 жылдың өзінде абайды солай деп оқытатын. Сол үшін ол қудалауға да ұшырады. Мінекей осы абайдың Алланың өзі біраз, сөз біраз деген бүкіл шығармашылығында абайдың Құранды түп нұсқадан оқып, соны терең түйсінгені байқалады. Міне осыны біздің әлі мына бұрынғы маркстік идеямен, не болмаса Канттың идеясымен, тіпті мынау алып тек Европа мен философтарына сүйенген біздің философтар бұл абайдың шынайы бейнесін ала алмай отыр. Көрдіңіз бе, осындай қиыншылықтар туып отыр. Бірақ оған қарамай біз қазір әдебиетші ретінде де бүкіл абайдың құндылықтарын жан-жақты, екі жақты, бірінші ғылыми еңбектер жазып насихаттап отырсақ, екінші сол еңбектерімізді мектепке, жоғары оқу орындарына енгізіп насихаттап отырмыз. Мұны енді бүкіл министрлік арқылы, мысалы 2013 жылы мектепке біздің бастырмамызбен 2013 жылы абайтану деген жаңа пән таңдау пәні болып енді осы Абай атындағы ұлттық университетінде жүріп отырған абайтанудың жоғары оқу орындарына арналған жаңа дәрісін бүкіл жоғары оқу орындарына енгізу керек. Себебі абай тек әдебиет үшін, жазушы үшін ғана керек емес. Абай заңгерге де, темекке де, адам болам деген бүкіл адамзаттың баласына қажетті абайда құндылық тұр. Біз сол құндылықтарды зерттеп, талдап, көрсете отырып ұсынып отырмыз. Мұндай мүмкіндік тәуелсіздік алғанға дейін болған жоқ. Көрдіңіз бе? Сондықтан бұл үлкен әрқашанда жаңа нәрсенің жолы ауыр болады. Шындықтың жолы ауыр болады. Біздің бір қуанарлығымыз, міне кеше Қасым Жомарт Тоқаев бірден айтты. Абайдың шығармасы біздің адамзаттың өмір сүру формуласы болсын деп. Яғни қараңыз, мұнда бұрын Әл-Фарабидан, Қорқыттан басталған қазақтың бүкіл ұлттық дәстүр құндылығын абайға шейін дәстүрлі үндестікпен жетіп отырған. Соны абай бойына сіңіріп, бізге қайтадан берген. Оны абайдан кейінгі ұрпақ жалғастырмақшы болды. Ол кім? Ол Ахмет Байтұрсынов. Ахмет Байтұрсынов айтты. Абай қазақтың бас ақыны деді. Мағжан Жұмабаев айтты. Абай хакім деді. Сұлтанмахмұт Торайғыровты айтты. Әлихан Бөкейхановты. Бүкіл алаштың ардақты ұлыларының бәрі бір ауыздан, ешбір пікір қайшылықсыз біз ары қарай ұрпаққа абайды үйретуіміз керек деп. Міне көрдіңіз бе? Біз енді осы деңгейге әлі, себебі оны арада үзілді. Мұны патша үкіметі де үзді, совет үкіметі де. Бұл құндылық ары қарай кетсе, қазақ ешкімге дес бермейтін ұлттық құндылығы мықты халық екенін олар түсінді. Сондықтан қиындықтар болды. Міне осыны жоюымыз керек. Жабал ағай, енді 21 ғасыр өркениеттің жетістігі адамдардың қарым-қатынасының жаңа жүйесін қалыптастырды ғой. Мысалы үшін сізбен біз Zoom желісі арқылы сөйлесіп отырмыз. Қазір көп ақпарат интернет арқылы алынады деген секілді әртүрлі жаңа заманауи әдістер көп. Осындай қоғамдық қарым-қатынастар жүйесінде абайды заманға сай, абайға заман ағымына сай қайта оралып, заман ағымына сай түсіндіру, соған сай оқу бағдарламасын жасау, жалпы абай орталықтарын ашу мәселесі қандай деңгейде? Мысалы үшін жаңа сөз басында айтып кеттіңіз, толық адам концепциясы деп. Жалпы толық адам концепциясы енді өміріміздің кез келген саласына, мемлекетті басқару, білім жүйесіне, бизнес пен отбасы институттарында, мысалы үшін практикалық тұрғыдан дейміз ғой, ол өмірге жаңаға негізгі тұғырына айналу керек деп есептесек, не істеуіміз керек? Біз өйткені сол Әуезов айтқан, сол осыдан 20 жыл бұрынғы, 30 жыл бұрынғы әңгімені қайта-қайта айтып жүрміз. Нақты іске көшетін, нақты бір жұмыстар істелінетін кез келді ғой. Біз не істеуіміз керек қазір? Нақты нәрсені президент өзінің мақаласында көрсетіп тұр. Нақты нәрсені. Біз осы күнге шейін нені білмеген? Абайдың қайрат, ақыл, жүрек деген ілімін білмеген.
Себебі қазір адамзат баласы материалдық жағынан үлкен жетістікке жетті. Өмір білмеген, мысалы қазір мен сізбен бетпе-бет сөйлесіп отырмын. Яғни бұл материалдық құндылық, ғылым арқылы, білім арқылы, ілім арқылы. Бірақ рухани жағынан адамзат баласы құлдырауда. Сондықтан, мысалы мен Абайды студенттерге, көпшілікке қай жерде де оқытсам да айтамын. Егер де Абайды мен бір ешкімнің қолы жетпейтін бір керемет алып тұлға деп оны құр мақтаудың қажеті жоқ. Абай бізге не үшін керек? Яғни Абайдың айтқандары біздің күнделікті өмірімізде араласып тұру керек ол. Яғни қазіргі заманға ол қызмет жасау керек. Мінекей Абайда осы нәрсе бар. Яғни Абай қараңыз. Ақыл, қайрат, жүрек дегеніміз, қараңыз, адамзат баласы Абайдың 150 жылдығында тіпті Рим папасының өзі Абайдың шығармасын қазақша алдырып, соны тікелей аударма жасатып, оқытып үйренді. Ол өз келгенде президентімізбен кездескенде Абайдың шығармасын қазақша айтты. Неге? Ол кісі білді. Абайдың ішінде бүкіл адамзат баласына қажетті құндылық бар. Бұл құндылық не? Сізге бір ауызбен айтайын. Мен құрғақ мақтау емес. Ақыл, қайрат, жүрек. Бұл тек қана түрік халқына, яғни бүкіл түрік дүниесінің қара шаңырағы қазақта Әл-Фарабидан басталып сақталған үлкен жүрек культі деген бар. Жүрек, яғни ақыл, қайрат, жүректі адамзаттың бәрінде бар ғой баласында. Сонда адамзат болмас үшін қайрат та керек. Қайрат себебі күш алмасаңыз еш нәрсе істей алмайсыз. Ақыл да керек, жүрек те керек. Міне осыны айтады Абай. Үшеуі бірдей тең дәрежеде жұмыс жасау керек, не болмаса жүрекке бағыну керек дейді. Бізде қазір Европаға, Америка құрама штатының материалдық құндылығына өндірісі өркендеген деп мақтанамыз. Олар ақыл мен қайратқа жүгінеді. Олар ақылды бірінші қояды. Неге? Ақыл, мен сізге айтайын, ақыл жамандыққа да, ақыл мен қайрат жақсылыққа да жұмыс істейді, егер жүрекке бағынбаса. Себебі адамзат баласы мінекей қазіргі осындай алыс қашықтықтан өстіп сөйлесуге құндылыққа жеткен өркениетке жеткісе, сонымен бірге адамзат баласын қыратын атом бомбасында не жасады? Сол ақыл мен қайрат арқылы ғалым жасады. Көрдіңіз бе? Сондықтан ақыл мен қайратқа сүйенген адам ол жақсылыққа да жамандыққа жұмыс істейді. Ал Абайдың мықтылығы, әлемнің Абайға таңырқап отырғаны, егер ақыл мен қайрат жүрекке бағынса, ол тек қана жақсылыққа жұмыс істейді. Абайдың шығармасында бірде-бір жерінде сен біреуді ұр, не болмаса біреуді соғыс басып ал деген бір ауыз сөз жоқ онда. Адамды тек жақсылыққа үндейді. Яғни Абай өзінің ұлтын, қазақ халқын үндеп, кемшілігі мен жетістігін де көрсете отырып, тек жақсылыққа үндейді. Ал ол Абай басқалар ғалымдары қарап отырып, Абайдың айтқан үндеуін қараған кезде, ол үндеу бүкіл адамзатқа керек үндеу екенін байқап отыр. Көрдіңіз бе? Яғни ақыл мен қайраттың жетегінде кеткенде бұл Абайда тағы бар. Тән құмары, жан құмары дейді. Егер сіз дейді, ақыл мен қайратқа ғана бағынсаңыз, тән құмарына кетеді. Бұл қазақша айтқанда, ол шайтанның жетегіне еріп кетуі мүмкін. Нәпсіге кетеді. Ал егер ақыл, тән құмарын, жан құмарына бағындырсаңыз, сіз рухани өсесіз. Бұның бір ауыз мен сізге мысалы келтірейін. Қазір Европаның ең дамыған мемлекеті Финляндия бастаған, қазір оларда өмір сүрудің ең озығына жеткен, өндіріс нелері бәрі ең озығына жеткен. Солар не істеп отыр? Яғни ақыл мен қайратпен тән құмарына ерік борып, еркекпен еркек, әйелмен әйел үйленіп отыр. Бұл көрдіңіз ба, рухани азғындаудың басы. Ал бұл Абайда тұр. Соны қазір сол елдің ғалымдары да іздеп жатыр. Біз адамзатты азғындаудан қалай сақтап қаламыз деп. Сол кезде маған Жапониядан да, Ресейден де, Түркиядан да, Польшадан да ғалымдар келіп, сонда айтады, адамзат баласының рухани үлкен қазынасы Абайда тұр деп бәрі де әңгіме етіп отыр. Көрдіңіз бе? Бірақ біз енді мұны не істеуіміз керек?
Birinchi Abайдың осы үлкен ілімін өзіміз бірінші толық меңгеріп алуымыз керек. Өзіміз жас ұрпаққа толық меңгертіп, оны шынайы бейнесін жасап, өзіміз толық үйренгеннен кейін бар, оны басқаға да үйрете бастаймыз. Жабал ағай, осындай үлкен істің үстінде отырмыз. Жабал ағай, осы орайда абайтану оқулығы туралы айта кетсеңіз, жалпы оның сапасы қалай? Жалпы абайтану оқулығы, жалпы білім беру мектеп оқу орындарында жаңағы оқытылу деңгейін қалай бағалайсыз? Абайтану пәні 2013-тен енді дедік қой. Содан кейін алғашқыда білім министрлігі де оқулық орталығы бар ғой, солар айтты, Мекемтас Мырзахметұлы мен Жаңғара Дәдебай шығарсын деп ұсыныс жасады. Мен қуандым. Нағыз абайтанушы жазатындар. Кейін ол кісілерді не себепті екенін білмей қысырып тастап, қазір 3 рет жаңартып абайтану деген оқулығы шықты. Бүкіл мен қазір курс оқытқанда жүздеген мұғалім абайтанудан алдыма келеді, мен соларды жаңағы сөйлесем, пікірлесем. Сонда бұл абайтану, олардың жазған оқулығы да, хрестоматиясы да ешқандай сын көтермей тұр. Көрдіңіз ба? Сондықтан біз қазір альтернатив, өзіміз біз білім министрлігі бекітсін, бекітпесін, қазір әр жоғары оқу орындары өздері оқулық, хрестоматия шығарады ғой. Біз соны жаңа Мекемтас ағаймен бірге қолға алудамыз. Қазір мысалы жоғары оқу орнында арналған осы биылдың өзінде жаңадан, себебі біз ылғи тәжірибеден өтіп, жылдан жылға жетілдіріп келіп, ұсынуға жүрек сөндік. Енді қазір жоғары оқу орнына оқулық пен хрестоматиясын дайындап отырмыз. Және мектепке де сондайды ұсынамыз. Яғни мектеп мұғалімдері да, жоғары оқу орындары да кімнің оқулығы несі дұрыс болса, өздері алады деген ойдамыз. Сондықтан бұл жағдайда бұл Абайды айтқан ғой, Абай. Мен бір нәрсеге мен Абайды зерттеймін деген адамға бәрімізге Абай жетеді. Мұхтар Әуезов айтқан ғой, Абай мұхит. Мен қана одан не шөміштеп қана алдым дейді. Көрдіңіз ба? Сондықтан Абайды білдім, Абайды мен ғана білемін деп не айтуға ешкімде қақы жоқ, құқы жоқ. Сондықтан бұл әрине мынау қазіргі пікір қайшылығы, ғылымның бір-бірімен жарысқа түсуі абайтанудың деңгейін өсіреді деп ойлаймын. Жалпы мынау әртүрлі оқу орындары өзінің абайтану оқулығын, хрестоматиясын жазып жатса, абайтануда бірізділік болмай, біз мынау абайтануға енді келіп жатқан, абайды білуге талпынып жатқан жастарға кесіріміз тиіп жүрмей ме? Жалпы бұл бір орталықтан реттеліп, сараптама жұмыстары жүргізілмей ме? Соны мінекей, қазір біз енді абайтануды айттым ғой, университетте бастадық қой. Сол біздің бастамамызбен, мысалы Шымкент қаласында 4 университеті түгелдей абайтануды біз оқытқан, бізбен байланыс жасап оқытып отыр. Қазақ-түрік университеті де мысалы абайтану пәнін бізбен байланыс жасап, біздің оқытқан шәкірттеріміз солар абайтанудан дәріс беріп жатыр. Яғни бұл жерде айтып отырмын ғой, бір жүйелікке келтіруге соған біз үлкен бастамашы болып отырмыз. Алла бұйыртса осы ойлаймын. Мысалы осы 175 жылдықта біздің жеткен жетістігіміз балабақшаға да, мектепте де, жоғары оқу орнында да жүйелі түрде бәріне. Және ол мұндағы ең қиындығы не? Ең қиындығы мысалы балабақшаға баланың өз танымына сәйкес абайды оқыту керек. Мектепте мысалы мектептің баласының танымына сәйкес оқытуымыз керек. Жоғары оқу орны соларға танымына сәйкес. Ал оған біздегі бір қазір жаңа оқулықтың авторлары көңіліне келмесін, мысалы 6 айдың ішінде бірақ оқулық жазып шығады. Бір емде оқулық. Бұрын ол Абай туралы бірде-бір мақаласын оқымаған адам қалай ондай оқулық жазып шығады? Көрдіңіз ба? Біз сондықтан өзіміз үлкен дайындықпен Мекемтас ағай бастап, сол оқулықтарымызды альтернатив ретінде ұсынамыз. Одан кейін көпшілік өзінің пікірін айта жатыр. Яғни бір жүйеге келтіруге біз күш салып жатырмыз. Қазір бізге бүкіл Қазақстаннан келіп,
мысалы абай тану пәнін бастағандар бізден келіп жаңағы не алып жатыр, біздің бағдарламамызды көріп жатыр, қалай сабақ өтетінімізді келіп көріп жатыр. Және біз Абай музей кабинетін аштық. Бұл Абай музей кабинеті, себебі Абайдың музей Жидебай мен Семейде қойылды. Бізде бүкіл жоғары оқу орнына Абай тану деген пәнді қалай өту керек, соның әдістемелігімен безендірген Абай тану музей кабинеті бар. Көрдіңіз ба? Біз әйтеуір жан-жақты Абай тануды қайтсек бүгінгі күннің талабына сәйкес шынайы оқытамыз деп үлкен жұмыстың бастамашысы болады. Жабал аға, енді қазір әлемді коронавирус індеті жайлап, биылғы жылы оқушылардың көпшілігі сабақты қашықтан оқытты. Енді жаңа маусымда оқу жылы қалай басталатыны, жаңағы білім алу қалай болатындығы белгісіз. Жалпы мына Абай тану оқулығын қашықтан оқу мәселесі жөнде бүгінде қандай дайындық жұмыстары жүргізілді? Жаңа оқу жылына қандай дайындықпен келеді бұл оқулық? Бізде жаңа университетіміз бірден қазір қашықтықтан айтып отырмын, бізде бірінші курсқа, бірінші семестрінде түгел Абай тану пәнін өтеміз. Абай тану пәні. Мен мектеп оқушыларына қатысты қандай жаңалықтар болады? Сол туралы сіздердің мектеп оқушыларына қандай көмектеріңіз болады биылғы жылғы оқу маусымында? Бізге мектеп оқушыларына бірден бір көмегіміз, мысалы көмегіміз. Кейбір облыстар, мысалы жаңа Түркістан облысы, Шымкент қалаларының мұғалімдары бізбен байланыс жасап, өздерінің мектептегі Абай танудан беретін мұғалімдарын бізден курстан өткізіп алды. Көрдіңіз ба? Солар кейіннен курстан өткендер, мен оның алдында да Маңғыстаудан, басқадан курстан өткіздік. Яғни біздегі ең кемшілік не? Мектептегі Абай тану пәні ол балабақшада бірінші сыныптан 10-шы сыныпқа шейінгі баланың өткен нәрсесін қайталап айтпау керек. Яғни ол енді Хакім Абайды, яғни Абайдың қара сөздеріндегі даналықты оқыту керек. Ол оқулықта жаңалық болу керек. Көрдіңіз ба? Біздің оқулығымыз сол жаңалығымызды, біздің оқулықтарды. Біз сол үшін мынау айтып отыр, мысалы Мекемтас ағай да, мен де Қожа Ахмет Яссауи атындағы Халықаралық ұлттық университетінде жұмыс жасап, Абай тану пәнінен студенттер дайындап шығады. Одан кейін Демирел университетінде студенттер дайындап шықты. Және біздің орталықтың қызметкерлері Шымкентке барып, қазір Абай тану пәнінің мұғалімдарын даярлап жатыр. Міне бұлар енді бұлардың оқытуы қазіргі өмірге сәйкес Абайдың шынайы толық адам ілімін нақты оқытатын осындай дайындап жатыр. Бұл енді бірте-бірте қолға алынады. Рахмет. Енді бұйырса биыл тағы да қашықтан оқу жұмыстары жалғасатын болады. Сол уақытта Абай оқулығы осы жағдайда да біздің оқушыларға, балаларға қол жетімді болады деп ойлаймын. Жабал ағай, біздің мынау скайп желісі арқылы әлем таныған Абай бағдарламасына қатысып, Абай танудың көкейкесті мәселелері жөнінде біраз ойларыңызды ортаға салғаныңызға рахмет айтамыз. Алдағы уақытта тағы да кездесіп бұл сұхбатты жалғастырамыз деген ойдамыз. Сау болыңыз. Осымен құрметті ағайын, әлем таныған Абай бағдарламасын аяқтаймыз. Біздің хабарымыздың бүгінгі қонағы Абай атындағы Қазақ ұлттық педагогикалық университетінің Хакім Абай ғылыми зерттеу орталығының директоры Жабал Шойынбет ағамыз болатын. Келесі кездескенше сау болыңыздар.